Петропавлда 13 жасар сазгер тұрады. Дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатта оқитын Никита Ситников алғашқы туындысын 10 жасында жазыпты. Бүгін 10 шақты әннің авторы. Жас дарынмен жүздесіп қайтқан тілшіміз Сағындық Сәбитұлының бейне материалы. Никита Ситников музыка-эстетикалық профильдегі дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернаттың халық аспаптары бөлімінде оқиды. Алғашқы әні «Махаббат жайлы». Кейін түлектер кешіне арнап 1-2 музыка жазған. Первую песню я написал. Алғашқы әнімді қызға ғашық болып жаздым. Ол ән туған күн деп аталатын. Қазір барлық әндерімде махаббатқа байланысты. Болашақта өмірімді музыкамен сабақтағым келеді. Өйткені аспапта ойнау өте ұнайды. Никита бүгінде 13 жаста. Өткен жылы Астана Мерей халықаралық конкурсында 2-ші орынды иеленді. Болашағынан үміт күттіретін жастарының бұл мамандықты таңдауы тегін емес. Мақсаты белгілі композитор болу. Никита біздің мектепте 4 жыл бойы оқып жүр. Өте талантты оқушы, оқуға зерек, әртүрлі байқауларына қатысады. Никита баян сырымында оқығанымен фортепианаға өте ұқыптыр. Осы аспапты күніне мың айналдырып жанынан шықпайды. Бұл менің хоббиім дейді. Ендігі мақсаты мектепті тәмамдап консерваторияға түсу. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.